Қазіргі таңда 200-ге жуық адам жұмыс істеуде. Ертең жақында жаңа зауытқа көшеміз. Жаңа зауытқа көшкен кезде бұл сан 2 есе көтеріледі деген ойдамыз. Ол жерде 300-ге 400-ге жуық адам жұмыс істейді. Өнім түрі 30%-ға 40%-ға көтеріледі. Сондықтан да адам санын көбейтуіміз керек. Ол жақта адам саны көбейді, енді өнімде 2-3 есеге көтеріледі деген ойдамыз. Грант бойынша осы көріп тұрғандай сіздерге EU құрылғысымен мына үлкен пресс алдық. Бұл құрылғылар қазіргі осы ескі зауытта ғана тұр, тек негізі басқа да құрылғылар бар, олар жаңа зауытта орналасқан қазір. Ертең жақында ашылуы болады, сол жақында ашылуында көресіздер деп ойлаймыз. Бұлардың бағасы енді 95 миллиондай ақша бөлінген болады мемлекет тарапынан, сол қаржыға алынған құрылғылар.